Түркістан телеарнасы тағы бір жаңа туындыны түсіріп бастады. 12 бөлімнен тұратын жаңа қала телехикаясында күн сайын түрленіп жатқан шаһардың даму қарқыны суреттеледі. Толығырақ тілші тарқатсын. Оқиға Түркістанға еліміздің өзге өңірінен жастардың көшіп келуінен басталады. Басты мақсат – шаһардың туристік әлеуетімен қала тұрғындарының күнделікті өмірін көрсету. Сонымен қатар, оңтүстіктің қонақжайлылығы мен қаланың өзіне тән ерекше тағамдары көрсетіледі. Ал жобадан көрермен елімізге белгілі өнер адамдарын кездестіре алады. Осылай деген кастинг директоры жоба жайында тарқатты. Бізде танымал, бүкіл Қазақстанға елімізге танымал актер-актрисалар бар. Енді оның бәрін қазір жайып салып сіздерге айта берсем, көрерменге қызықсыз болып қалмасын, ол жақтары құпия болсын. Бұл жобада көрермендер әсіресе жастарға үлгі болатындай, жастар көріп өздеріне бір сабақ алатындай фильм болады деп ойлаймын. Өйткені әсіресе кәсіп бастайын деп жүрген жас кәсіпкерлерге осы сериал арқылы біз көп нәрсені көрсетеміз. Оқиғада кәсіпкерліктің көзін тапқан тұрғындар қымызхана, кофехана мен туристік агенттік ашады. Нәтижесінде олардың арасында бәсекелестік басталып, соңы қызықты оқиғаға ұласады. Басты рөлдегі Ақбота Қаба өз кейіпкері секілді Түркістанға Алматыдан арман қуып келген. Сондықтан ол бұл образ мені өзі тапқандай дейді. Негізі ұқсас қасиеттеріміз өте көп, өйткені жауапкершілік алу жағынан, бір нәрсені ұйымдастыру жағынан өте ұқсас біз. Кейіпкерім өзіме ұнайды. Менің осы жақта негізгі келу себебім ол театр. Театрда жұмыс жасап жүргеніме бір жыл болды. Бастапқыда үйренісі өте қиын болды, себебі Алматы қаласына қарағанда Түркістан өте тыныш қала. Бірақ жыл өте мен түсінгенім, өте комфортный, өте сондай жанға тыныштыға келетін қала мен үшін. Әзірге енді ғана бастау алған түсірілім 10 күнге жалғасады, ал ол үшін 20-ға жуық актерлар тартылған. Айта кетейік, бұл жоба толықтай телеарна қаржысына түсірілуде. Айдар Айтбай, Досжан Аяған, Түркістан 24.